Сыр жұртшылығы да орталық алаңға жиналды. Қазақстан халқы ассамблеясы жылының туын көтеру рәсіміне бір адамдай қатысып, айтулы мерекені тиісінше ұлықтады. Өңірдегі 35 түрлі ұлт пен ұлыстың өкілдері толықтай жиналды. Елдегі берекелі бірлік пен ұйысқан ынтымақтың жарқын көрінісін паш етті. Барлығы шат-шадыман, көңілге көтеріңкі. Ту көтерілген соң жастар қоғамдық келісімді қолдайды атты флешмоб ұйымдастырылды. Ассамблея логотипі бейнеленген 500 шар аспанға ұшырылды. Ассамблея жылындағы жоспарланған бүкіл осы іс-шаралардың бәрі еліміздің бірлігі мен тартулығына бағытталған. Сондықтан бәріміз де бір елдің, бір отанымыздың тартулығы үшін, бірлігі үшін жұмыс жасайық. Еліміз мәңгілік болсын, бірлігіміз мәңгілік болсын. Біздің еліміздегі бейбітшілік, бірлік бұл көптеген мемлекеттерге үлгі өнеге боларлықтай деп айта аламын. Бүгінгі салтанатты түрде көтерілген ассамблеяның туы тек қана біздің елімізге жақсылық алып келсін деген келеді. Бүгіннен бастап өткізілетін барлық шаралар өз мақсатына жетсін.